Қазақ тіліндегі барлық сөз 9 топқа бөлінеді. 1 минутта танысып шығайық. Кеттік. Зат есім атын атайды. Кім, не, ана, мектеп. Сын есім түсін сипаттайды. Қандай, қызыл, биік. Сан есім бәрін санайды. Қанша, 5, 10-шы. Есімдік есімдердің орынбасары. Мен осы. Етістік ең еңбекқор іс-қимылды білдіреді. Не істеді? Оқыды, жүгірді. Үстеу қимылды нақтылайды. Тез, ертең. Еліктеу сөз, дыбыс пен бейне, гүрс, жарқ-жұрқ. Шылау сөздерді қосатын желім және үшін. Одағай сезім мен эмоция, пәли алақай. Біз сөз таптарымыз. Осы 9 топ біздің бай тілімізді құрайды. Қайсысы саған қызық? Платформадағы жеке сабақтарға өт.